Бір-бірлеріңмен қазақша сөйлесіңдер. Ұлтты сүйу алдымен тілді, туған ана тілін сүйуден басталады. Нұрсұлтан Назарбаев. Армысыздар, ардақты көрермендер. Назарларыңызда қазақ тілінің тазалығын насихаттайтын телесабақтар топтамасының кезекті саны. Бүгінгі бағдарламамыз сапаржай тақырыбына арналмақ. Демек, мемлекеттік тілде сауатты сөз құрауды үйренемін десеңіздер, арнадан алыстамаңыздар. Сапаржай күнделікті қызу жұмыс жасап, жолаушыларға үзіліссіз қызмет көрсетеді. Бұл жерде қалааралық және халықаралық бағыттардағы маңызды сапарлар атқарылады. Ендеше осы мекеме қызметкерлерінің жұмысын нысанаға алып, мемлекеттік тілдің қолданысын бақылап көрелік. Саламатсыз ба, Балқашқа последний автобус нешеде? Основной автобус каждый жарты сағаттан кейін жүреді. Одан бөлек кешкі жетіде дополнительный рейс бар, бірақ оның бағасы сәл қымбаттырақ болады. Түсінікті. Кешіріңіз, маған Саран қаласына билет бересіз? Междугородный маршруттардың билеті келесі кассада сатылады, соған барыңыз. Рахмет. Сапаржай кассасында орын алған мына бір жағдай баршамызға да таныс шығар. Тіпті билет алу барысында осындай оқиғаны бастан кешірген де боларсыздар. Дегенмен сол сәтте тілдік қолданысқа көңіл аудардыңыз ба? Ендеше көріністі тағы бір мәрте тамашалап, кейіпкерлеріміз жіберген қателерді анықтап көрелік. Саламатсыз ба, Балқашқа последний автобус нешеде? Основной автобус каждый жарты сағаттан кейін жүреді. Одан бөлек кешкі жетіде дополнительный рейс бар, бірақ оның бағасы сәл қымбаттырақ болады. Түсінікті. Кешіріңіз, маған Саран қаласына билет бересіз? Междугородный маршруттардың билеті келесі кассада сатылады, соған барыңыз. Рахмет. Ендігі кезекті қала тұрғындарына береміз. Жерлестеріміз әдеттегідей бұл сөздердің ана тіліміздегі аудармаларын еске түсіріп көрсін. Последний. Последний? Ақыры? Я не казах. Дополнительный. Қосымша. Рейс. Жолда ма? Междугородный дейсіз қазақшасы. Междугородный. Междугородный маршрут дейсіз. Иә. А маршрут деген сөзін қазақшасы? Маршрут. Тоже мұстық болды маршрут қазақшасы. Бәрекелді. Олай болса, бағдарламамыздың сөз қоржын айдарынан жоғарыдағы сөздердің ана тіліміздегі аудармаларын ұсынамыз. Еске сақтап алу үшін бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Последний. Соңғы. Основной. Негізгі. Дополнительный. Қосымша. Рейс. Сапар. Междугородный, қала аралық, маршрут, бағыт. Жаңа сөздерді қолдану арқылы пікір алмасуды таза қазақ тілінде жүргізсе қалай болар екен? Мұны білу үшін көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Саламатсыз, Балқашқа соңғы автобус нешеде? Негізгі автобус қазір жарты сағаттан кейін жүреді. Одан бөлек кешкі жетіде қосымша сапар бар, бірақ оның бағасы сәл қымбаттырақ болады. Түсінікті. Кешіріңіз, маған Саран қаласына билет бересіз? Қалааралық бағыттардың билеті келесі кассада сатылады, соған барыңыз. Рахмет. Не болды, неге шықтың? Кассада очередь, кісі көп екен. Билет алдың ба? Жоқ, автобуста места жоқ екен. Енді не істейміз? Следующий автобусты күтуге тура келеді. Ол нешеде жүреді екен? Білмеймін, расписаниясын көру керек. Жүр онда, электрондық таблодан қарайық. Кезекті жағдайатта да көрікті тіліміз шұбарланып, сөз арасы бөтен сөзбен бөлінген. Ана тіліміздегі бұл сөздердің аудармасын білмеу, біліп тұрсақ та іс жүзінде қолданбау көпшілігіміз жіберетін орны толмас қателік. Ендеше олқылықтың алдын алу үшін біз бен сіз жиі қолданатын жат сөздерді анықтап көрейік.
Не болды, неге ешіктім? Кассада очередь, кісі көп екен. Билет алдың ба? Жоқ, автобуста места жоқ екен. Енді не істейміз? Следующий автобусты күтуге тура келеді. Ол нешеде жүреді екен? Білмеймін, расписаниясын көру керек. Жүр онда электронлық таблодан қарайық. Бұл сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармаларын қарағандылықтар біледі ме екен деген сұрақпен қала тұрғандарын кезекті рет сөзге тартқан едік. Нәтижесі көз алдарыңызда. А очередь дегенді қалай? Очередь. Кезек. А место? Орын. А следующий деген сөздің қазақшасы? Келесі. Расписание деген сөздің қазақшасы? Расписание. Білмеймін. Электронное табло деген сөздің қазақшасы қалай болады, білесіз? Электронное табло? Қазір енді қазақ тілі мен орыс тілі аралас болғаннан кейін көбінесе Қарағанды қаласы бойынша 100% бір 60% ғана солай білетін шығар. Нақты білмеймін. Жоғарыдағы сөздердің қазақ тіліндегі дұрыс аудармаларын білгіңіз келсе, сөз қоржын айдарын жіберіп алмаңыз. Зейін қойып тыңдап, жадымызға сақтап отырайық. Очередь, кезек, место, орын, следующий, келесі, расписание, кесте, электронное табло, электронды көрсеткіш тақта. Олай болса, назарларыңызға жоғарыдағы жағдаяттың дұрыс нұсқасын ұсынамыз. Төл сөздеріміз көрінсін, көркін кіргізіп, әңгімеміз ажарлана түсер анық. Не болды, неге ешіктім? Кассада кезек, кісі көп екен. Билет алдың ба? Жоқ, автобуста орын жоқ екен. Енді не істейміз? Келесі автобусты күтуге тура келеді. Ол нешеде жүреді екен? Білмеймін, кестесін көру керек. Жүр онда электрондық көрсеткішті тақтадан қарайық. Бұл справочный ма? Саламатсыз ба, сізге қандай көмегім қажет? Новосибирскіге жүретін автобус неге кешігіп жатыр? 110-ші бағыттағы автобус таможенің контрольда бөгеліп тұр. Неудоса тудырған үшін кешірім сұраймыз. Әзірге столоға барып, асықпай тамақ ішіп алуыңызға болады. Менің жүгім көп, жүруге ыңғайсыз. Бізде камера хранения бар. Заттарыңызды уақытша сол жерге қоя тұруыңызға болады. Рахмет. Көпшілігіміз үшін сөз арасында жат сөздерді жиірек қолдану ойымызды анық жеткізудің ыңғайлы тәсілі болып табылады. Жоғарыдағы жағдаят осыған дәлел. Ендеше көріністі тағы бір мәрте тамашалап, кейіпкерлеріміз жіберген қателіктерді анықтайық. Бұл справочный ма? Саламатсыз ба, сізге қандай көмегім қажет? Новосибирскіге жүретін автобус неге кешігіп жатыр? 110-ші бағыттағы автобус таможенің контрольда бөгеліп тұр. Неудоса тудырған үшін кешірім сұраймыз. Әзірге столоға барып, асықпай тамақ ішіп алуыңызға болады. Менің жүгім көп, жүруге ыңғайсыз. Бізде камера хранения бар. Заттарыңызды уақытша сол жерге қоя тұруыңызға болады. Рахмет. Кезекті рет қала тұрғындарын сөзге тартайық. Қарағандылықтар біздің сұрақтарға жауап беріп көрсін. Справочный деген сөз қазақшасы қалай болады? Справочный деген анықтама. Неудобство деген сөз қазақшасы? Неудобство деген енді ыңғайсыз шығар, ыңғайсыз. Столовый. Асхана. Камера хранения. Жүк. Қалай? Камера хранения багажа дейді. Енді жүкті салатын камера. Ендігі кезекте өзге тілдегі сөздердің аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Мұқият тыңдап, еске сақтап отырайық. Справочный. Анықтама бұрышы. Неудобство. Қолайсыздық. Таможенный контроль. Кедендік бақылау. Столовый. Асхана. Камера хранения багажа. Жүк сақтау қоймасы. Тамаша. Жаңа сөздерді жаттағаннан кейін жоғарыдағы көрінісін дұрыс нұсқасын тамашалайық. Бұл анықтама бұрышы ма? Саламатсыз ба, сізге қандай көмегім қажет? Новосибирскіге жүретін автобус неге кешігіп жатыр? 110-ші бағыттағы автобус кедендік бақылауда бөгеліп тұр. Қолайсыздық тудырғанымыз үшін кешірім сұраймыз. Әзірге асханаға барып, асықпай тамақ ішіп алуыңызға болады.
Менің жүгім көп, жүруге ыңғайсыз. Бізде жүк сақтау қоймасы бар. Заттарыңызды уақытша сол жерге қойтыруыңызға болады. Рахмет. Бағдарлама соңында сөз қоржын айдарын тағы бір мәрте қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Тілімізді жаттықтырып, жаңа сөздерді жаттап алсақ, нұр үстіне нұр болары анық. Последний, соңғы, основной, негізгі, дополнительный, қосымша, рейс, сапар, междугородный, қала аралық, маршрут, бағыт, очередь, кезек, место, орын, следующий, келесі, расписание, кесте, электронное табло, электронды көрсеткіш тақта. Справочны, анықтама бұрышы, неудобства, қолайсыздық, таможенный контроль, кедендік бақылау, столовый, асхана, камера хранения багажа, жүк сақтау қоймасы. Тіл болмаса, ұлт та болмайды. Яғни ол ұлт толығымен жоғалған, өлген ұлт болады. Сол себепті де ана тілімізді ардақтап, төл тілімізге құрмет көрсетейік ағайын. Келесі сабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.